Елорда аудармашы Самал Жантемір. Бүгін Елорданың 17 жылдығына арналған шаралар ресми басталды. Мереке биыл да көк байрағымызды көке көтеру рәсімімен ашылды. Шарқырам жайнай берші. Салтанатты шараға елбасы Нұрсұлтан Назарбаев пен үкімет мүшелері және астаналықтар мен қала қонақтары қатысты. Атамекен этномемориалды кешенінде тұғыры биік көк туымыз желбіреп, содан кейін мемлекет басшысы барша қазақстандықтарды мерекемен құттықтады. Еліміздің жүрегі, тәуелсіздігіміздің тірегі, Астананың мерекесі бүкіл қазақстандықтардың мерекесі екенін білесіздер. Бас қаламыз тұтас ел дамуына серпін берген, кемел келешекке жол ашқан қастерлі бойтұмарымыз. Бүгін шын мәнінде Еуразия жауқарына айналған Астана елімізді биік белестерге жетелеп тұр. Жаһан жұртының назары ауған халықаралық шаралардың Елорда төрінде өтуі соның белгісі. Біз тәуелсіздік жылдары жаңа Астана салу арқылы халқымыздың жасампаз қуатын дүние жүзіне паш еттік. Ендігі мұратымыз бірлігі жарасқан отанымызды мәңгілік ел ету. Көкту көке көтерілгеннен кейін мемлекет басшысы салтанатты түрде бірнеше курсантқа офицер погондарын табыс етті. Мұндай мәртебеге еліміздегі жоғарғы әскери оқу орындарының ең үздік курсанттары ие болды. Елбасы жас жауынгерлерге ізгі ниетін білдіріп, отан қорғауға қалтқысыз қызмет етуге шақырды. Отанды қорғау деген мамандық бар. Әркімнің қолынан келе бермейді. Отанды қорғау деген қасиетті әрбір адамның борышы, әсіресе ер азаматтың бор. Ұлы ата-бабаларымыз кең байтақ сайын даланы сақтап қалу үшін күресіп, қан төгіп, көк байрақтың түбінен шыққан болатын. Сонда ұмытпаңыздар. Елді қорғау, тәуелсіздігімізді сақтап қалу барлық қазақтың парызы. Ең алғашқы шепте тұратын әскери адамдардың парызы. Елордада Астана Арт Фест фестивалі басталды. Шараның тақырыбы Экспо 2017 көрмесіне арналып, болашақ энергиясы деп аталған. Әлемнің түпкір-түпкірінен келген және отандық дизайнерлер жұртшылыққа өз туындыларын паш етуде. Тілшіміз Дариға Ташинова да осы фестивальдің барысымен танысып қайтты. Астана Арт Фест фестивалі елордамыздың туған күні қарсаңында халық үшін тосын сый болды. Бұрын соңды болмаған шара келушілерді таң қалдыруда. Әр адам Астананың бас алаңдарының бірінде орнатылған құрылымдардың жанында суретке түсіп, керемет қойылымдарды тамашалауда. Америка Құрама Штаттары, Испания, Франция, Германия, Италия, Ресей және Қазақстаннан келген дизайнерлер өздерімен бірге қаламызға керемет инсталляцияларын әкеліп, мына алаңның сәнін келтіргені сөзсіз. Фестивальдің басты мақсаты халықты өнерге баулу. Сол үшін біз мұнда шетелден дарынды адамдарды шақырдық. Олар елімізге біраз уақыт бойы дайындаған бұйымдарына келді. Халқымызға ұнайды деген үміттемін. Мұндай шара Астанада алғаш рет ұйымдастырылуда. Фестиваль әлі де жалғасын табады деп сенемін. Өнердің бұл түрі елімізде жақында ғана пайда болды десек қателеспейміз. Алайда осы қысқа мерзім ішінде бізде де кәсіби дарынды дизайнерлер мен суретшілер шығармашылығын дамытты деуге толық негіз бар. Бүгінде олар арнайы ұйымдастырылған шеберлік сағаттарында келушілермен өз өнерімен бөлісіп сабақ беруден шаршамады. Мен Астана Арт Фест фестиваліне өзімнің салафанна жасалған көркем суреттерімді алып келдім. Бұл материалдан қазақ халқының мұрағаттық суреттерін бейнеледім. Жақында ғана бұл жұмыстарды Венецияда көрсеткенмін. Осы шараға қатысып отырғаныма өте қуаныштымын. Осында келіп керемет қойылымға қызығушылық танытқан адамдар да аз емес. Әрине бұл шара барлығының көңілінен шықты. Мен мұндай шараға бірінші рет келіп тұрмын. Қоршақ адамдарды бірінші рет көріп тұрмын. Өте керемет Астана. Айта кетсек, Астана Арт Фест фестивалі шілденің 6-сына дейін жалғасады. Алда әлі талай қызық шаралар болады деп жоспарлануда. Әр қонаққа мынадай жолақтарды алып, армандар ағашына ілуге болады. Біз де қала тұрғындары мен қонақтарын осы көріністен қапы қалмай, мына алаңға келуді ұсынамыз. Дариға Ташинова, Берік Ақтан, 24 KZ, Астанадан.
Елордада үшті ойын сау қалашыға ашылды. Жоғары технологиялы жаңа кешен ежелгі және бүгінгі өркениеттер негізінде бой көтерген. Оның аумағында киіз үй пішіндес бірнеше құрылым бар. Бұл нысандарда көпшілікке сыры беймәлім ғаламшардың кереметтері ұсынылады. Заманауи жарық дыбыс қондырғылар арқылы үшті көріністерін көзбен шолып шығуға мүмкіндік мол. Айта кетейік, жоба авторларының бәрі қазақстандық. Біз отанымыздың патриотымыз. Менің ойымша, Қазақстанда шығармашыл жандар жетерлік. Олардың осындай жобаларын іс жүзінде жүзеге асыруға болады. Бұл жерде әлемде таптырмас жаңа технологиялар қолданылды. Ресейден, Украинадан және өзге де елдерден меймандар келді. Таңғалып, таңырқап жатыр. Астанада сондай халықаралық шаттық жас дарындар фестивалі басталды. Оған Қазақстан, Ресей, Қырғызстан, Өзбекстан, Тәжікстан, Грузия, Беларусь, Болгария, Қытай, Түркия, Чехия сияқты мемлекеттердің өнерлі өрендер қатысуда. Барлығы 5-тен 18 жасқа дейінгі 500-ге тарта қатысушы. Олар вокал, хореография, фольклор, аспаптық жанр, сән театры және ерекше жанр сияқты аталымдар бойынша сынға түсуде. 3 күнге жалғасатын байқау жеңімпаздары шілденің 6-сы күні белгілі болады. 6 жыл қатарынан бас қала мызда өтіп жатқан жас таланттар байқауы ел мен елді жақындастырып, татулыққа үндейтін өзіндік алтын көпірге айналды. Бұл конкурсқа бірінші рет қатыстым. Мен барлық қазақстандықтарды шын жүректен құттықтаймын. Қазақстан өркендей берсін, Астанамыз өркендей берсін, Қазақстанда адамдар көбейе берсін. Мен Астана күнімен құттықтаймын. Астана Ал Ақтөбе кондитерлік цехі Астана күніне орай өнімдерін түрлендірді. 200-дей тәтті дәмді әзірлейтін кәсіпорын ел ішінде пирамида аталып кеткен бейбітшілік және келісім сарайы пішінде тәтті тоқаштар дайындауда. Осыдан 3 жыл бұрын мемлекеттік бағдарлама негізінде ашылған цех қазір тәулігіне 1 тоннадан астам өнім шығарады. Мұнда пісірілген тәтті тағамдар Ресей қалаларына да жөнелтіледі. Италиялық және швециялық заманауи қондырғылармен жабдықталған кондитерлік цех 50 адамды тұрақты жұмыспен қамтып отыр. Аспаздарға Ресей, Украина және Франциядан арнайы келген мамандар дәріс береді. Экономикалық өрлеу мен елдегі біліктің арқасында ісіміз алға басты. Сол себепті елорданың туған күніне өз үлесімізді қосуды парыз санадық, дейді кәсіпкер. Елорда мерекесі бәрімізге ортақ мереке. Осы Астана күніне, Астана мейрамына арнап, біз деген көп деген жаңадан тәтті тағам, нан, торт, пирамида тортын жасап отырық. Себебі ол тәуелсіздіктің, бірліктің белгісі. Біздің еліміз, біз сияқты кәсіпкерлерге көп көмек көрсетіп отыр. Жаһан жаңалықтары. Филиппинде паром апаты құрбандарының саны тағы артты. Соңғы мәліметтер бойынша 59 адам көз жұмған. Бұған дейін 51 жолаушының қазасы жайлы хабар таратқанбыз. Естеріңізде болса, Армок қаласынан Каматес аралына бағыт алған кеме жарты жолда суға кеткен болатын. Алдын ала мәліметтерге қарағанда 187 жолаушысы бар кеме апатына биік толқындар себеп болған. Бірақ жергілікті билік адам факторының барында жоққа шығармайды. Тергеу амалдары жүріп жатыр. Капитан мен экипаж мүшелері тергеу аяқталғанға дейін қамауға алынды. Түркияда жүзуге арналған үрмелі төсекте жатқан 10 айлық қыз бала жел айдап ашық теңізге шығып кеткен. Абырой болғанда жағалау күзеті сәбиді аман алып қалды. Бұл оқыс жағдай Кучук-Кую жағажайында болған. Бейқам ата-анасы бүлдіршінді бірнеше минутқа қараусыз қалдырып кеткен екен. Осы уақыт ішінде екпінді жел нәрестені жағалаудан бірнеше шақырымға алып кеткен. Демалушылар өздігімен жүзіп жете алмай жағалау күзетін шақыртқан. Солтүстік Қазақстан облысындағы Алтай СК құс фабрикасы өндіретін жұмыртқалар бүгінде бүкіл Қазақстанға тарайды, ал 10% экспортқа жөнелтіледі. 2005 жылы қайта іске қосылған кәсіпорынның арқасында 150-ден астам азамат тұрақты табыс көзімен қамтамасыз етілді. Биыл фабрика өндіріс көлемін 2 есеге арттыруды жоспарлап отыр. Қызылжар ауданына қарасты Якір селосындағы Атай СК құс фабрикасы осыдан 10 жыл бұрын іске қосылған болатын. Жаңа кешен алдымен елді мекен тұрғындарына айтарлықтай нәсіп болды. Нәтижесінде ауыл іргесінен бой түсіген шаруашылықта жергілікті халық екі қолға бір күрек тапты. Сондай жандардың бірі Ирина Пономарева. Азаматша кәсіпорын құрылғаннан бері құс өсіруші болып қызмет атқарып келеді.
Работа мне нравится. Жұмысым өзіме ұнайды. Құстардың жағдайын қадағалап отырамын. Оларды күніне үш мезгіл тамақтандырамыз. Бастысы айлығымызды уақытылы алып тұрамыз. Кәсіпорын өнімдері Қазақстаннан бөлек Қырғызстан және Ресей елдеріне экспортталады. Биыл Уфа қаласының нарығына шығу жоспарда бар. Қазірдің өзінде бұл бағытта арнайы келіссөздер жүргізіліп жатыр. Әрине, жұмыс биыл қарқынды жүріп жатыр. Және де елбасының ұстанған политикасын біз қолдаймыз. Өйткені қазіргі уақытта біздің салада елбасының өкіметтің көмегі өте зор. Қазіргі уақытта біздің құс фабрика бірінші категориялы субсидияға өтті. Былтыр кәсіпорын 75 миллион жұмыртқа өндірген. Басшылық енді бұл көрсеткішті 2 есеге арттыруды жоспарлап отыр. Оған толықтай негіз бар. Себебі үстіміздегі жылы мұнда 200 миллион теңгеге қайта жаңғырту жұмыстары жүргізілетін болады. Мұндағы өнім сапалы әрі экологиялық таза дейді мамандар. Қазіргі уақытта біздің құс фабрикасы 2 бренд шығаруда. Біріншісі ол Айкус, және екіншісі фабрика здоровья деп аталады. Бұл жұмыртқаны алу үшін біз каротиноидтерді қолданамыз. Ол өте адамның ағзасына пайдалы. Бұл Ресей Федерацияның Санкт-Петербург лабораториясымен дәлелденген. Құс фабрикасында қазір 521 мың бас тауық бар. Олар күніне 300 мың дана жұмыртқа береді. Осылайша аталған кәсіпорын аудан экономикасының дамуына айтарлықтай үлес қосып отыр. Бүгінгі күні солтүстік Қазақстан облысында 6 құс фабрикасы бар. Аталған шаруашылықтардағы құс басының саны 2 миллионнан асып жығылады. Осының арқасында өңірде жылына 400 миллионға жуық жұмыртқа өндіріледі екен. Бұл теріскей халқын сапалы өніммен қамтамасыз етуге толықтай мүмкіндік беріп отыр. Солтүстік Қазақстаннан Самат Қайырденұлы, Дмитрий Рура, 24 кезет. Әзірге айтарымыз осы, арнамыздан алыстамаңыздар. Thank you.